Ақтөбеде 24 жастағы әйел өзінің сәбиін сатпақ болған. Нәрестені саудалауға әйелдің анасы араласыпты. Екеуі мамыр айынан бері сатып алушы іздеген. Баланы екі бөлмелі пәтердің құнына бағалапты. Некесіз туылған нәрестерден осылай құтылмақ болғандарды полиция бақылауға алған. Жедел уәкілдер арнайы жоспар құрып, баланы сатып жатқан жерлерінде ұстады. Саудаласа келе сәбиді 1 600 000 теңгеге бағалапты. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Адам саудалау қылмысы бойынша анасы мен қызы 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. Мүмкін. Жаңа туған қыз бала әзірге дәрігерлердің бақылауында. Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 132 бабына сәйкес қамауға алынды. Қазіргі таңда туылған бала, дүниеге келген нәресте ауруханада, бірақ оны болашақта Үміт атты сәбилер үйіне тапсыру көзделіп отыр.